Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен оңтүстік Қазақстан облысына келді. Сапар барысында елбасы Шымкенттегі жаңа іскерлік орталықта болып, алтын нысанның ашылу салтанатына қатысты. Зиялы қауым өкілдерімен кездесіп, елдің кемел келешегі хақында ой бөлісті. Президент сапары жайлы тілші әңгімесінде толығырақ. Бұл Түркістан салтанат сарайы, аумағы атшаптырым алқапты алып жатқан мәдени орын түрлі іс-шараларды ұйымдастыруға лайықталып салынған. Сыйымдылығы 1364 орын. Оңтүстікке сапарлай келген Нұрсұлтан Назарбаев алдымен осы орталыққа табан тіреді. Айтып өтейік, мәдени орталықтың құрылысына 1,5 миллиардқа жуық теңге жұмсалған, жаңа заман талабына толықтай сай келеді. Сәніне сәулеті жарасқан жаңа сарайдың келбеті мен құрылыс сапасына елбасы жоғарғы бағасын берді. Қазақылықтың қаймағы ұйыған өңірде салт-дәстүр, әдет-ғұрып орталығы мен тарихи өлкетану мұражайының сондай-ақ тарихи мәдени орталықтың да іс бастағанынан хабардар болды. Игі бастамаларды болашақтың баянды ісіне балады. Керемет, үлкен жобалар ел үшін керек. Президент аялдаған келесі мәдениет ошағы жаңадан бой көтерген облыстық драма театры. Болашақта мәдениеттің ордасына айналады деп жоспарланған театрдың алғашқы көрермені елбасы болды. Ұжымның алғашқы қойылымын тамашалаған президент шығармашылық топқа толағай табыс тіледі. Шымкент еліміздегі Астана мен Алматыдан кейінгі үшінші қала. Сондықтан мұнда ірі мәдени орталықтар мен әлемдік дәрежедегі 5 жұлдызды қонақ үйлердің болуы заңды. Оңтүстікке жасаған кезекті сапары кезінде президент облыс орталығындағы 12 қабаттан тұратын 5 жұлдызды ірексіз қонақ үйін аралап көрді. Соңғы үлгіде салынған ғимараттың жұмысына оң бағасын берген елбасы өз қолтаңбасын қалдырды. Президент өңірдегі өзге ұлт өкілдерімен де кездесті. Басқосуда ел дамуының жаңа тетігіне айналған Нұрлы жол атты жолдаудың барлық қыр-сыры түсіндірілді. Кездесу кезінде сөз алған елбасы барлық жетістікке тек бірлік пен ынтымақтың арқасында ғана қол жеткізуге болатынын қадап айтты. Үлкен қырлар жұмыс, соған көрместер ішінде 9 миллиард доллар ақша жұмсайды. Сөйтіп барып, жалпы экономикалық қозғалыс көтеруге мүмкіншілік береді. Қиыншылыққа қарамай, мына қазіргі өтпелі кезеңінде аман есен өтуімізге болады. Осы үшін барлығы ел үшін жасалып жатыр. Бұл тек қана бағдарлама емес, қаражаты бар, жұмыс істейтін адамдар бар. Сол сіздер енді ассамблеяда мүшелерсіздер, ақсақалдарсыздар, мәшһүрсіздер, елдің арасына түсіндіріп, осының барлығы жұмылып. Келешектің жоспары да ұмыт қалмады. Шымкенттің даму динамикасы, болашақтағы бейнесі, қандай жобалардың жүзеге асатыны жайлы облыс әкімі баяндады. Акиматтың ар жағында осындай көп салалы кәсіби техникалық колледж, оның құрылыс жүргізуде, одан бөлек қалалық мұрағатында осындай несі құрылыс жүргізуде 1200 орынды мектептен, сосын салық комитеті қызмет көрсету орталығы қызмет жүргізуде. Тұрғын үйлер, өзіңіз өткенде айттыңыз, тек қана мынандай ғимараттар емес, соған қосымша тұрғын үй орындарын болу керек дедіңіз. Бүгінгі таңда міне 167 көпқабатты тұрғын үйлердің құрылысы жүргізілуде. Олардың жалпы алаңы 740 мың шаршы метр. Елбасының оңтүстіктегі сапары күн ұзаққа жалғасты. Түстіктегі тындырымды тірліктерге куә болған Нұрсұлтан Назарбаев атқарылған жұмыстарға оң бағасын берді. Мақсұт Айтжанов, Кенжехан Дүйсенбаев, Рулан Нұрстен, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.